Дұғаның күші. Әңгіме. Әзірет Фатима балаларының біріне жүкті болатын. Әдеттегіше үй істермен айналысып жүрді. Тұрмысы да онша мәз емес. Бір жағынан жүн еріп, бір жағынан ұн тартатын, нан да пісіретін. Бірден нан пісіріп жатқанда қарны тандырдың үшкір жағына тиіп кетеді. Қатты қорқады. Әзірет Әли Фатимаға: бар, әкеңнен өзге бір қызметші сұра дейді. Бұдан бұрын қызметші сұрағанда әкесі оның тілегін орындамаған. Ал қазір жағдай басқаша. Балалардың күтімі, үй шаруасы Әзірет Фатиманы қажытты. Оның үстіне Әзірет Фатиманың әл-дәрмені қалмағандықтан бұл жағдай Алла елшісінің ойын өзгертеді де қызына Фидда Наубиатты күңді жібереді. Ол өте пысық әйел болатын. Алла елшісі оған қиналғанда оқитын дұға үйретеді. Үйіне келген қызметшіге Әзірет Фатима үйдің барлық шаруасын бере салмай өзара бөлісіп алады. Өйткені әлсізді езу деген ұғым Әзірет Фатиманың табиғатында мүлдем жоқ нәрсе. Қандай іс болса да бірге бөлісіп істеуге келісіп алады. Бірде әлгі қызметшіден: қамыр илейсің бе, әлде нан пісіресің бе деп сұрайды. Қамыр илеймін деді. Күндер осылай өтіп жатады. Бір күні отын жинап болған соң үйге апармақ болып отынды көтерейін десе көтере алмайды. Сол кезде Алла елшісінің қиналған шағында оқырсың деп үйреткен дұғасы есіне түседі де бірден алақанын жайып дұғаға кіріседі. Уа теңдесі жоқ Раббым, бәрін өлтіретінде, барлық нәрсені жоқ етенде сенсің. Сен аршыңда жалғызсың, ұйықтамайсың да қалғымайсың да. Дұғаны аяқтамай жатып бір бәдәуидің өзіне қарай келе жатқанын көреді. Ол жақындап келіп көмектесе алатынын айтып отынды үйіне жеткізіп береді.